кеш, қадырлы көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Кешелі бері елімізде Нұр Отан партиясының праймериз бойынша дауыс беру жүріп жатқаны белгілі. Тамыздың 17-сі күні басталған жобаның ертең соңғы күні. Дауыс беру қалай жүріп жатыр, оны кім бақылап отыр? Осы және өзге де сауалдарға жауап беретін бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Алматы облыстық Нұр Отан партиясының төрағасының орынбасары Серік Нұрқадырұлы. Серік мырза, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді праймериз туралы бүгінге дейін аз айтқан жоқ, біз жалпы оның не екені туралы түсінік бар. Сондықтан бірден кеше басталған дауыс беру туралы айтсақ, қалай жүріп жатыр? Рахмет, Мейірбет. Кеш жарық, құрметті көрермендер. Расында бұл елімізде болып жатқан тарихи кезең, партия үшін тарихи кезең, бұл праймериз мемлекетімізде алғаш өтуде. Міне кеше күнді бәріміз үлкен толқыныспен күттік. Бұл жүйе қалай жүріп кетеді, дауыс беру мәселесі қалай болады, біздің партияластарымыз дауыс беруге қалай өздерінің белсенділігін танытады деген сұрақтар болды, туындады әрине. Бірақ енді кешегі күні өзіміздің көзіміз жеткендей белсенділік өте биік, жоғары. Партияластарымыз өздерінің үміткерлеріне дауыс беру үшін онлайн жүйесінде өз үміткерлеріне таңдау жасап, кешегі күннің өзінде біздің мына праймериз жаңағы ақпараттық жүйесінде 10 мыңнан аса үміткерлеріміз дауыс бере бастады. Әрине, бұл бізді қуантты. Қандай да бір статистика бар ма? Кімдер дауыс беріп жатқаны, қай өңір белсендірек деген сынды? Әрине, бұның бәрі жаңағы біздің ақпараттық жүйеде бұның бәрі мониторинг жасалып отырады. Бұл ақпараттық жүйенің өзі соған негізделіп, жан жақты осы мәселенің бәрін бақылап, осы мәселенің бәрі дұрыс өту үшін бағытталып жасалған дүние болғандықтан, біз оның бәрін жаңағы осы праймериз ақпараттық жүйесінен көріп отырмыз. Праймериз ақпараттық жүйесінен тек қана біз емес, ол жерде жаңағы кез келген біздің партия мүшесі дауыс берген болса, қай өңірде қаншалықты дауыстар беріліп жатыр, қай өңір белсенділік танытып жатыр, қай үміткерге дейін қанша адамның дауыс берген көре алатын анық. Сондықтан да бізде өңірлердің бәрін бақылап, сол праймериздік ақпараттық жүйесі арқылы көріп отырмыз. Түсінікті. Қадырлы көрермен, хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Біздің байланыс нөміріміз 400109, қала коды 87882. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, мархабат. Серік мырза, жаңа айтып жатырсыз, бәрін бақылап отырмыз деп, онлайн жүйе болғанмен. Бірақ осы праймериздің әділ өтуіне қатысты үміттен гөрі күдік көп сияқты. Бұл енді әлеуметтік желідегі жұрттың пікірі. Енді Фейсбуктан оқып отырған шығарсыздар жұрттың жазып жатқанын. Әрине, енді кез келгенде бір басталған іске бір сын болады ғой. Бес саусақ бір дейміз. Енді бұл енді үлкен жоба, үлкен жаңағындай праймериз деген бұл болашаққа аттаған қадам. Мынау әсіресе сайлау жүйесінде мына электрондық форматта өткізу бұл алғаш рет. Бұл енді бұрын таңда бұл республикамызда болмаған дүние болғандықтан, әрине, бұнда бір ойлар, сын пікірлер міндетті түрде жаңағы партияластардың арасынан, жаңағы өзге өзіміздің азаматтардың арасынан сұрақтар туындап жатыр. Бірақ жалпы осы электрондық онлайн форматта өткізудің өзі негізгі мақсаты бұл жаңағы таза сайлауды өткізу. Яғни біз партияластарымыздың ішінен нақты, жаңа прозрачный дейді ғой, айқын ашық таза сайлау өткізу негізгі мақсаты, иә, онлайнның мақсаты. Бірақ онлайнның мақсаты, өйткені онлайн арқылы мысалы ешкімнің, мысалы сіздің телефоныңыз өз қолыңызда, сізге сіз дауыс беретін болсаңыз, сізге сіздің дауысыңызды ешкім жаңағы онлайн жүйесі арқылы өзгертіп немесе басқа да бір цифрларды қойып ондай басқа үміткерге дауыс беруге мүмкіндік туғызбайды. Нақты өзіңізге бұл программаның өзі сол партияластарға, үміткерлерге дауыс беру үшін бүткіл мүмкіндікті қорғау жаңағы мәселелерін қарастырып,
осындай бір таза сайлау өткізу үшін бағытталған дүние болып тұр. Иә, таза сайлау өткізу үшін деп мақсаты да сол болып тұр деп тұрсыз ғой. Бірақ күні кеше Қазығұрт ауданындағы жағдайды білетін шығарсыз, иә? Айтуларынша арнайы бір тізім берілген, сол бойынша сол кандидаттарға дауыс беру міндеттелген деп айтып жатыр. Енді оның ақ-қарасын құзырлы орган тексере жатар. Жалпы бақылау жағын кім бақылап жатыр? Енді әрине кез келген нәрсе ол бақылаудан өту керек, бақылану керек. Енді тәртіп болмаған жерде бауыржан Момышұлы айтпақшы, тәртіпке бағынған құл болмайды. Құл болмайды демекші, сондықтан біз ол тәртіп жағында қарастырылып қойған. Бұл жағдайда бұл мәселенің бәрін біздің жаңағы өзіміздің партиялық орган бар, партиялық бақылау комиссиясы. Яғни осы партиялық бақылау комиссиясы жаңағындай өңірлерден түскен өтініштерді, арыздарды, сұрақтарды қарастырып, ондай фактілер анықталса, оның жаңағы барлық жан жақты тексеріп, бұл мәселеге ол сұраққа түбегейлі жаңағы осы біздің партиялық бақылау дейсіз, одан өзге қоғамдық бақылау бар ма, мысалы партиядан тыс? Енді қоғамдық бақылау дегенде ол бізде мына қоғамдық бақылауды жүріп, бізге мына Лига сторонник, біздің партияның жақтастары деген. Ол жерде осы өңірдің, республиканың танымал блогерлары, журналистері, басқа да танымал азаматтарымызды шақырып, осы қоғамдық бақылау негізін жүргізуде. Яғни қоғамдық бақылау жүргізіледі. Демек, дәстүрлі сайлау сияқты, бұрындардағы депутаттық сайлау, президенттік сайлау сияқты кез келген адам бақылаушы болуға мүмкіндігі бар, иә? Мүмкіндігі бар. Оның үстіне бізде, мысалы, 1047 үміткердің әрқайсының өзінің сенімді өкілі бар. Олар да осы жаңағы дауыс беру процесін бақылап отырады, және күнделікті қадағалап отырады. Өйткені жаңа айтып отырмын ғой, бұл ақпараттық жүйенің ішінің өзінде әр үміткерге жаңа секунд сайын, минут сайын, сағат сайын қаншалықты дауыс берілді, оның проценті қанша болды деген сияқты мәселені оны онлайн жаңағы ақпараттық жүйе арқылы, компьютер арқылы көріп, сот арқылы. Осы жерде тағы да бір заңды сұрақ туындайды. Бұрынғы сайлаулардағыдай мұғалімдерді, дәрігерлерді өтініш жасау, жұмылдыру, тізім беру деген сияқты мәселелер өтіп кетпей ме деген алаңдау бар халықта. Енді оны енді біз ондай мақсат қоймаймыз. Тізім бізге не үшін қажет? Бізге тізім мүлде қажет емес. Сонда бізге негізгі 1047 үміткердің тізімі ғана қажет. Сол 1047 үміткеріміздің біз тіркелген сол кісілердің жаңағы мына үгіт насихат жүргізуін, одан кейін жаңағы осы дауыс беру процесіндегі жаңағы қаншалықты олардың сайлаушыларының партияластарының... Осы, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Осы 1047 үміткер деп тұрсыз ғой, осы 1047 үміткердің ішінен өзінен дауыс шығып жатыр ғой, жаңағы Қазығұрттағы жағдайды алсақ. Біз партияластар үшін ондай тізім, бөлек тізім жасау, оны біреуді жаңағындай мәжбүрлеу деген мақсат қоймаймыз, ондай туындамайды де. Ол біз үшін керек жоқ. Мен түсінемін, егерде біз басқа партиялармен сайысқа түсіп жатсақ, онда жаңағындай мүмкін сондай бір дүниелер туындар ма еді деген мүмкін сұрақтар туар еді. Ал енді бұл жағдайды, бұның ішінде бұл партия ішілік іріктеу, бұның ішінде бәрі біздің партияластар. Енді кім біледі, жергілікті жерлерде қалай болатынын, дегенмен осындай жағдай болып қалған жағдайда шағымды кім қарайды, кімге айту керек шағымды, ол қанша уақыт қаралады? Бұндай шағым туындап жатса, бірден бізде жаңағы мына филиалдарда ұйымдастыру комитеті бар, одан кейін сол филиалдарда жаңа айтып кеткенімдей партиялық бақылау комиссиясы жұмыс жасайды. Бірден сол партиялық бақылау комиссиясына өтініш түссе, немесе хабарласса, бұл сұрақ 1-2 сағаттың ішінде қаралып, бұл мәселе бірден шешім шығарылады. Өйткені біз өзімізде бұл сайлаудың таза өтуіне шынайы көңілімізді бөліп отырмыз. Бірден шешім шығарады дедіңіз, иә? Бірден шешім. Егер анықталған жағдайда қандай шара қолдана аласыздар? Анықталған жағдайда әрине біз өзіміздің осы мәселеде
жаңағындай тәртіп бұзушылық жасаса, сол участкедегі жауапты адамды біз бірден жаңағы партиялық тәртіпке шақырып, біз орнына басқа адамды ауыстыруға жаңағындай мүмкіндік жасаймыз. Ал іріктеуге түскен кандидатшы? Іріктеуге түскен кандидат, егер де ол тәртіп бұзса дейсіз бе? Иә, соның атынан жасалып жатса көп жағдай жаңа. Енді кандидаттың тарапынан егер де құқық бұзушылықтары болып жатса жаңағындай, онда біз бірден ол мәселені қарап, әрине оның анықтандығына жету керек қой. Анықталып, егер де жаңағы партиялық бақылау комиссиясы оны тауып, нақты осы үміткердің осындай іске барғанын білсе, біз әрине ол кандидатты жаңағы тізімнен шығарамыз. Тізімнен шығарасыз. Әрине, үміткер партия қатарынан шығады. Партия қатарынан да тізімнен де шығарады. Өйткені біздің партия қатарына ондай жаңағы құқық бұзатын, ондай әрекеттерге баратын азаматтардың қажеті жоқ деп есептейміз. Партия қатарынан шығару деген тым оңай жаза шара емес пе? Енді партия қатарынан шығару деген мен үшін мысалы партия қатарынан шығу, мен айтар едім, ол тым оңай, тым жеңіл емес. Әрине, егер де ол үміткер өзін жаңағы болашақта мен осы партия арқылы осы еліме қызмет жасаймын, осы мен партиямен бірге боламын деген үміткер болатын болса, ол үшін партиядан шығу өте ауыр тиеді деп есептеймін. Әрине, егер де бұны жаңағындай құқық бұзушылықтың деңгейіне қарай ғой, енді қазір мен нақты мынандай шара қолданады деп айта алмаймын, өйткені ондай фактілер бізде жоқ. Егер ондай фактілер болып жатса, жаңағы комиссия шешім қарастырылған ба? Комиссия мысалы қандай шешімдер қабылдауы мүмкін бұл жерде деген нәрсе алдын ала қарастырылған ба? Алдын ала әрине қарастырылған. Жақсы, түсінікті. Алматы облысы бойынша 1057 үміткер сайлауға түсіп жатыр, иә? 1047 үміткер. Олардың қаншасы өтеді? Олардың бүгін таңда бір орынға бізде бір орынға жаңағы әр деңгейдегі жаңағы мәслихат депутаттығына, мәжіліске 3 адамнан болып есептеліп отыр. Енді бұларды рейтинг көрсетеді бізде. Рейтингті жоғары деңгейге жеткен адам ол болашақта біздің жаңағы кадрлық резервке енетті, алдағы уақытта солар біздің жаңағы үміткерлер болып есептеліп, алдағы түсетін сайлауларға осы үміткерлерді біз жаңағы ұсынатын боламыз. Түсінікті, жаңа айтып отырсыз ғой, бір орынға 3 адамнан дедіңіз, иә? Мысалы енді дода болғаннан кейін бір өтеді, бір өтпейді, қалғанының енді бәрі өтпейтінін айтып тұрсыз. Осы жағдайда ертең дау туындауы да мүмкін ғой. Осындай жағдайда ақ қарасын бірден ажыратып бере аласыздар ма? Әрине, бұның бәрін ақ қарасын ажырату үшін жаңағы мына біздің ақпараттық жүйедегі рейтинг шешеді. Кімнің дода болғандықтан кімнің дауысы көп, кім жаңағы өзінің бағдарламасын халыққа жеткізе алды, кім көп дауыс жинады, міндетті түрде осы үміткерлеріміз біздің ертеңгі күні партиядан қолдау тауып, алдағы сайлауларға осындай азаматтарды біз ұсынатын боламыз. Аудандық, қалалық, облыстық мәслихат, одан кейін мәжіліс бар, иә, бізде. Мәжіліс бар, иә. Енді үміткерлер өздері таңдай ма, қайсыған бару керектігін, әлде оны кім шешеді оны? Әрине, үміткерлер өздері таңдайды. Мысалы, жаңағы біздің мәжіліске бара ма? Праймериз ақпараттық жүйесінде арнайы жаңағы тетіктер бар. Сол тетіктерде осы деңгейлер көрсетілген. Егер де үміткер мен жаңағы мәжіліске барамын десе, сол мәжілісті белгілейді. Егер де жаңағы облыстық деңгейге баратын болса, ол облысты деңгейді. Егер қалаға баратын болса, районға баратын болса, онда районды белгілейтін болады. Сондықтан да ал үміткер ол өзінің өтінішімен. А енді біз үміткерге сен анда барасың, сен мында барасың деген ондай құқымыз жоқ. Ол кісілердің өзінің құқысы, иә? Өзінің жаңағы өтінішімен ғой. Жақсы, дауыс беруге қатысты мәселе түсінікті деп ойлаймын. Енді осы сайлаудан кейін Нұр Отан партиясы қаншалықты өзгереді? Енді былтырғы жылы 2019 жылы елбасымыз партия
төрағасы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы кеңейтілген саяси кеңесте жалпы мына партияға үлкен талап қойған. Мына бір сарынды жұмысты қойып, мына жаңғыру керек. Партия бүгінгі таңда әлемдік деңгейде өзінің жаңағы беделін көтеру керек. Осы жаңа бағытта жұмыс жасау керек деген тапсырма берген болатын. Мінекей осы күні партиямыздың өзі бүгінгі таңда үлкен өзгерістерге жаңағы ұшырап жатыр. Бұл жақсы өзгерістерге ұшырап жатыр. Жаңа бағытта жұмыс жасап жатырмыз біз. Мына праймериздің өзі, бұның өзі жаңалық. Алға бір қадам деген сөз. Жаңа мына онлайн дауыс берудің өзі де бұл оңай емес. Бұның бәрі үлкен жүйе. Енді біздің облысымыздың өзінде 81840 партия мүшесі бар. Мінекей осы 81840 партия мүшесін осы онлайн жүйесін түсіндіріп, ол азаматтармен жұмыс жасап, оның жаңағындай ережесін, бұл праймериздің бағытын, мақсатын жеткізу, бұл да үлкен қадам. Сондықтан да бұл ауқымды жұмыстар жүріп жатыр, сондықтан да партиямызда алдағы сайлауларда өзінің жаңашылығымен, өзінің бір мына елге, қоғамға деген үлкен бір күшімен келеді деп есептеймін. Онлайн деп қалдыңыз, онлайннан өзге де дауыс беру түрлері бар ғой, әрине, соны дұрыстап түсіндіре кетсек, халыққа түсінікті болсын. Енді әрине, онлайн бөлік бізде енді жалпы 315 дауыс беру учаскесі бар. Бұл онлайннан бөлік деп отырғанымыз жаңағы дәстүрлі дауыс беру, яғни қағаз жүзінде дауыс, бюллетендер арқылы дауыс беру қарастырылған. Енді бізде Шалғай аудандар бар ғой. Шалғай аудандарда кішкене мына интернет желісі, одан кейін мына байланыс әлсіздеу болғандықтан біз ол жақтағы партияластарымызға осы мәселені шешіп бердік. Жаңағы осы мәселе шешілді. Жаңағы бюллетен арқылы дауыс беру. Дәстүрлі сайлаудағы сияқты дауыс беріледі. Оған қоса жаңағы біздің енді партияластарымыздың арамызда мүмкіндіктер бірдей емес қой. Бірінде телефон бар, бірінде телефон жоқ. Мысалы, телефоны жоқ азаматтар өздері өтініш білдіріп, біз ол телефоны жоқ азаматтардың өтініштерін қабылдап тізім жасап, ол кісілерге арнайы дауыс беру орындарын, учаскелерін дайындадық. Ол біздің барлық өңірімізде жұмыс жасап тұр. Ол жерде жаңағы ноутбуктар қойылған, барлық жаңағы санитарлық, қазіргі енді коронавирус пандемияға байланысты санитарлық нормаларды сақтау жаңағы талаптары қойылған. Осында интернет желісінде сол жерде жаңағы ретке келтіріп, ол кісілерге осындай мүмкіндік жасап отырмыз. Яғни өзінің телефоны жоқ болса, сол сайлау учаскесіне келіп, ол азамат өзінің үміткеріне дауыс беріп кетуіне болады. Осы онлайннан бөлек сайлау учаскесінде дауыс беретіндер үшін бақылау жағы қалай болып жатыр? Енді ол жерде де біздің жаңағы өзіміз айтып кеткендей біздің мына партия жақтастары тарапынан да бақылау болады, және біздің мына партиялық бақылау комиссиясы да жұмыс жасайды. Ол жердегі бақылау әрине міндетті түрде жүргізіледі. Өйткені енді қанша дегенмен ол жерге сайлауға азамат келгендіктен бұл жан жақты қаралып, ол өзінің нақты үміткеріне дауыс беріп кетуіне біз өзіміз көңіл бөліп отырмыз. Яғни келген адам нақты өзінің үміткеріне осы өзінің ноутбук арқылы сол жердегі жаңағы комиссия жұмыс жасайды, сайлау учаскелеріндегі сол комиссиялар түсіндіріп, сол кабинкаларға орнатылған компьютер ноутбуктарға кіргізіп, егер түсінбей жатса, оның бәрін түсіндіріп көрсетіп, дауыс беруіне бүткіл мүмкіндік жасалған, камералар қойылған. Енді қашанға, ертең сағат нешеге дейін жалғасады, содан кейін нақты қорытынды қашан, қалай жарияланады? Енді қазір дауыс беру процесі міне жаңа бізге кешкі уақытта хабар келді. 4 қазанға дейін бір күн тағы қосылды. Онлайн дауыс беру, иә, онлайн дауыс беру қосылды. Өйткені ең алғашында кішкене жаңа өзім айтып кеткендей, бірден жаңағы масса біздің партияластарымыз ана ақпараттық жүйеге кіргендіктен
бұл процесс үлгерілмей қалды да, көп үміткерлеріміз өтініш білдірді. Бізді тағы бір күнге жаңағы созып берсе, біз өзіміздің үміткерлерімізге дауысымызды берсек, өйткені біз дауыс беруге үлгермей қалдық дегендіктен, мінекей орталық аппараттан партия басшылығынан осындай шешім шығарылып, ол кісілерге сондай мүмкіндік жасалды. 4-ші қазан сағат 2-ге дейін, 14:00-ге дейін ұзартылды. Онлайн дауыс беру. Yeah, дауыс беру уақыты созылды. Ал енді мына дәстүрлі дауыс беру. Ертең 3 күні сағат 2-де тоқтайды. Дауыс беру учаскелері. Дауыс беру тәртібі. Дауыс беру учаскелері ертең сағат 2-де өздерінің жаңағы партияластар дауыс берем деушілер келіп дауыс беріп кеткеннен кейін сағат 2-де өздерінің жұмыстарын тоқтатады. Жақсы, дауыс беру уақыты түсінікті ғой деп ойлаймын. Енді жаңа жобаның дұрыс бұрыстығын, халыққа игілігі бар жоғын уақыт көрсетер. Ал сіздердің бастаған істеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет көп. Қадірлі көрермен, осымен тікелей эфирді аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше.